Жыл өткен сайын еліміздегі мемлекеттік қызмет көрсету аясы кеңейіп, халыққа қызмет көрсету сапасы да жақсарып келеді. Бір сөзбен айтқанда, 21 ғасырда өмір сүріп жатқан әрбір азамат өзгеге кіріптар болмайды. Санаулы секундтардағы смартфонды пайдаланып, кез келген қызметті пайдалана алады. Бүгінгі таңда мемлекеттік қызметтің сапасы артқан, бұрынғыдай бір анықтаманы алу үшін бірнеше есікті қағып табаннан тозатын күндер артта қалды. Мәселен, Түркістан облысы Сайрам ауданында халыққа қызмет көрсету орталығының өзі халыққа жылдам әрі сапалы 1281 қызмет түрін көрсетеді. Оның ішінде 1226 қызмет түрін онлайн алуға мүмкіндік бар. Қазіргі уақытта қазақстандық экономиканы цифрландырудың артып келе жатқан өзектілігі әлемдік аренада еліміздің одан әрі экономикалық өсуі мен бәсекеге қабілеттілігін қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. Осы мақсатқа жетудің негізгі құралы цифрлық Қазақстан мемлекеттік бағдарламасы. Цифрландыру ұлттық экономиканың қозғаушы күші және тұрақты жұмыс орындарын құрушы бола алады. Цифрландыру жұмыс орындарын құрудың жаңа толқынын бастауға мүмкіндік беретін, Қазақстан экономикасына жаңа технологиялардың бейімделуі мен оларды әзірлеудің қозғаушы күшіне айналады. Түркістан облысы Сайрам ауданы цифрландыру саласында айтарлықтай жетістіктерге қол жеткізіп, халыққа қызмет көрсету сапасын жаңа деңгейге көтерді. Ауданның цифрлық даму стратегиясы мемлекеттік және коммуналдық қызметтерді жетілдіруге, заманауи технологияларды енгізуге және халықтың тұрмыс сапасын арттыруға бағытталған. Цифрландыру арқылы тұрғындарға ұсынылған тиімді жобалар ауданның әлеуметтік және экономикалық дамуына ықпал етіп келеді. Электрондық үкімет порталы және арнайы мобильді қосымшалар арқылы тұрғындар қажетті құжаттарын рәсімдеуге, өтініштер беруге және төлемдер жасауға мүмкіндік алды. Бұл жүйелер қызмет көрсету уақытын қысқартып, қағазбастылықты жоюға ықпал етті. Мемлекеттік қызметтердің онлайн түрлері құжаттарды тіркеу, балабақшаларға кезекке тұру және жер мәселесі бойынша өтініштер және басқа да қызметтер цифрлық форматта қолжетімді. Біздің Сайрам ауданы биылғы 2024 жылы өз халық саны 240 мың халық тұрады. Сайрам ауданында біздің атқарып отқан қызметтеріміз жалпы мынау құжаттар қабылдау офлайн түрде, жаңа азаматтардың өзі келіп, және онлайн егов мобильдік қосымшасы арқылы, егов арқылы, және де төлқұжат тапсыру, жеке куәлік тапсыру 180 мыңдай адамға қызмет көрсетілді жыл басынан бері. Және одан бөлек дайын құжаттарды алады, олар сол тапсырған азаматтар келіп алады. Барлығы жаңа электрондық кезекпен қамтылған, кезек алып, кезекпен өздерінің иындарымен, өздерінің удостоверениесімен және сол қызметтерді алды биылғы таңда. Және бізде қазір қызмет түрлері 1281 қызмет түрін көрсетеміз. Оның ішінде 1226 қызметті онлайн түрде алуға болады. егов қосымшасы арқылы және Каспий қосымшалары арқылы, телефон қосымшалары арқылы қызмет алуға болады. Оны атап өтсек, автокөліктерді тіркеу және одан шығару, жаңағы жүргізуші куәлігін алу және анықтамалардың көптеген түрлерін қосымшалар арқылы алуға болады. Оны мысалға үйде отырып, соңға жүгінбей-ақ үйде отырып алуға болады. Күнделікті бізде жаңағы 500-дің үстінде қызмет алушылар болады. Оның бәрі жаңағы келетіндер мысалға жылжымайтын мүлік тіркеу, төлқұжат алу. Біздің жаңағы Сайрам ауданы көпұлтты аудан болғандықтан, Өзбекстан мемлекеті жақын болғандықтан көбірек келетіні төлқұжат алуға келеді, сыртқа шығу үшін. Және де анықтамалар алуға келеді. Ол анықтамаларды енді өзін-өзі қызмет көрсету бұрышы бар бізде. Сол жерде мамандарымыз көрсетіп, үйретіп, қалай алу керектігін түсіндіріп тұрады. Ол кісілер өздерінің ЕЦП қолтаңбалары арқылы келіп, сол қызметтерді ала алады. Оны біздің мамандар егжей-тегжейлі түсіндіріп, қай жерге, бастырманы болса қай жерге кіреді, қай жерден қай жерге алады. Келешек ол кісілердің бәрі бұл халыққа қызмет көрсету орталығына келмей-ақ үйден отырып алуға біз жағдайлар жасаудамыз. Сол түсіндірме жұмыстары, көптеген түсіндірме жұмыстары жүргізілуде қазіргі таңда. Ал енді көпшілігіміз білетін Иә, 14 мысалға 14 операторларына мысалға азаматтар түсінбеген соның құжаттары бойынша хабарласып онлайн жаңағы кеңес алуға болады. Және де ол жерде жаңағы мүгедек
бірінші топ, екінші топ мүгедек азаматшалар және жаңағы ауруханада жатқан төсекті тартып, олар жаңағы аурухананың анықтамасы арқылы қызмет алуына болады. Ол 14-ке өтініш қалдырады. Біздің қызметкерлер ол кісіге хабарласып, үйіне барып, барлық құжаттарын орындап береді. Және оның ішінде жеке куәлік, толық құжаттарда барлығы солай онлайн қызмет көрсетіледі. Ол кісі келмей-ақ. Қызметкерлер барады, иә. Ал мынау енді закон паспортқа көшейікші. Арзандады дейді, онда теңізде бір күнде дайын болатын тезеді ме? Ал онысы қанша сіздер алдарыңдарыңызда? Ол жаңағы төлқұжат алу бізде арзандады қазіргі таңда. Ол жаңағы 16 жасқа дейінгі балдарға 14.400 теңге төленеді, ал үлкен азаматтарға 29.600 теңге, 16 жастан жоғарыларға. Және бұл бір жұмыс күнінде үлкен қалаларда, Астана, Алматы, Шымкент қалаларында қолжетімді бір күнде алуға болады. Біздің аудандарда 7 жұмыс күнде дайын болады. Қосымша ақысын төлеп, 7 күннің ішінде келеді. Ал мынау орталықтарыңызда цифрланған процесі қандай жүргізіліп жатыр? Біздің орталықта қазіргі таңда мысалға жаңа өзін-өзі қызмет көрсетуге келген кезде жастарға көбірек түсіндіреміз. Оны үлкен кісілерге түсіндіреміз. Жастарға тез қағып алады. Жастар қазір қосымша мен істейді көп нәрсені. Оларға жаңағы түсіндіріп, мынау 14-те приложение мысалға сообщениеге 14-те келеді. 511-ді бассаңыз «я» деп жауап бересіз, 512-ді бассаңыз «жоқ» деп жауап бересіз. Ол жаңағы «я» деп жауап берсе, сол қызметтерді сол арқылы алға береді, телефон арқылы онлайн. Және де мысалға біздің қазіргі бұл онлайн қызметтен бөлек офлайн қызметте де қазір азамат келеді ғой. Сол кезде жаңағы біздің оператордың алдына отқан кезде ол кісіге жаңағы хабарлама келеді. 14-тен. Ол кісі келсес па дейді, 511-ді басады, одан кейін барып ол кісіні жаңағы фотофиксация жасап, одан кейін ғана база ары қарай өткізеді. Қазіргі таңда ол азаматтың келмеуіне, тапсыруына ондай қолжетімсіз. Ондай үшінші адам қызмет аламайды, біреудің атынан біреу қызмет аламайды. Оның бәрі қазір тек өзінің хабарламаға 511-ді басқанына байланысты соған қарай қызмет беріледі. Оның жалпы пайдасы бар? Жалпы ол пайдасы өте жоғары. Ол келешек барлық қызмет қазіргі таңның өзінде 90% қызметті электрондық нұсқада алуға болады. Ол ұзақ уақытқа бармай уже 100% алуға мүмкіндік бар қызметтерді халыққа. Және оны түсіндіру жұмыстары үлкен деңгейде жүргізіліп жатыр. Азаматтар жаңағы телефон қосымшасы біздің базаға тіркелгеннен кейін жаңағы тек мысалға сообщение келеді, 14-тен хабарлама келеді, ол біліп отырады. Мысалға өзіне хабарлама келген кезде өзінің атынан алу мүмкін емес, өзі басады «я» деп. Сол кезде ғана ол қызметті алу мүмкін болады. Ал өзі баспаса ол мүмкін емес. Өзінің қосымшасы телефоны тіркелген жағдайда ғана ала алады оны. Ал мынау қазіргі уақытта халық көрсететін қызметтердің қанша пайызы электрондық форматқа қолжетімді Сайрам ауданы бойынша? Сайрам ауданы бойынша негізі Қазақстан бойынша 90% уже қолжетімді. Ол біздің Сайрам ауданында да ол 90% жаңағы егопта тұр, бәрін көрсетуімізге болады. Бірақ бізде енді сәл аудан орталық кішкентай жаңағы ауылдық жерлер болғандықтан қариялар сәл үйретің не болып жатыр. 70% дайын уже, біздің халықтың 70% дайын. 1-2 жылдың ішінде бұл толық үйреніп кетеді деген үміттеміз, оған үйретудеміз. Біздің кәсіпкерлер ішінде, оқуға түскен жастар ішінде, тіпті қарапайым тұрғын ішінде егоформатталы платформасы қолданылады. Жалпы соның ыңғайлылығын айтып өтіңізші. Бұл ішінде негізі қандай қызметтер көрсетіледі? Мысалға бір жұмысқа тұру керек болса, нарко, психо, соттылық анықтамалар алуға болады. Оның бәрі жаңағы Каспий қосымшасында, егоп қосымшасында
қолжетімді. Ол мысалға мен 1-2 түрін ғана айтып кетейін. Ал және де жаңағы мысалға кәсіпкерлер үшін жаңағы жылжымайтын мүліктің техникалық паспортын алу онлайн көрсетіледі. Және ол жер учаскесіне жаңағы нысаналы мақсатын өзгертетін болса да онлайн көрсетіледі. Және оның жаңағы мемлекеттік актісін алуда барлығы онлайн түрде қазіргі таңда. Оның барлығы ешқандай соңға келудің қажеті жоқ. Қазіргі таңда жеке кәсіпкерлер көптеп оны үйреніп алған. Оларға еш қиындық тудырмайды. Оңай жолдары көрсетілген. Ішінде ол және түсінбесе, егер түсінбеген жағдайда бізде жаңағы өзін-өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Келіп, бір-екі көрсетіп бер десе, біздің қызметкерлер әрдайым дайын көрсетіп беруге. Ал цифрлық сауаттылықты арттыру үшін қандай шаралар қабылданады? Цифрлық сауаттылықты арттыру үшін бізде жаңағы мектептерде, ауыл әкімшіліктерінде біздің жаңағы қызметкерлеріміз барып, оқу сабақтарын жүргізеді. Жерде жаңағы әр әкімшілікте қазір өзін-өзі қызмет көрсету бұрыштары бар. Біздің қызметкерлер о жаққа барып, ол жақтың қызметкерлері бізге келіп, оқу сабақтар алмасқанбыз. Оның бәрін үйретілуде. Біз барып, әрдайым олармен сабақтар жүргізіп үйретіп отырамыз. Ал цифрлық жүйелер мен құралдар туралы айтып беріңізші. Цифрлық жүйелер 14-14. Мысалға, ол жаңағы тікелей байланысу арқылы, операторға байланысу арқылы, және мобильдік қосымшалар бар, жаңағы ЕГОВ, Каспий, лицензия деген жүйе бар. Сол біраз сондай қосымшалар бар. Азамат жоқ бізде. Ал жаңағы жасанды интеллект туралы естулеріңіз бар ма, жалпы көзқарастарыңыз қандай? Жасанды интеллектке біз естідік, оны осы хабарымыз бар. Бізге әлі бірақ толыққанды не келген жоқ. Ол енді болашақта осы жаңа жылға қарай келеді деген ойдамыз. Жасанды интеллекттің халыққа өте пайдасы зор деп өзім соны түсінемін, көрдім. Өзімнің қыздарым студент жасанды интеллект арқылы біраз дүниелерге қол жеткізіп жатыр. Ол нәрсені жастарға да және үлкен кісілерге де, жеке кәсіпкерлерге өте керекті құрал деп есептеймін. Ал мынау мәлімет бойынша естілеріңіз бар ма? Тіркеу. Азаматтар тіркеу, ол жаңағы азаматтар тіркеу бізде мобильдік қосымшалар арқылы жүргізіледі, және де ЕГОВ арқылы жүргізіледі. Бұрынғыдай көші-қон қызметіне келіп жүгінудің қажеті жоқ. Қазір барлығы электронды цифрлық қолтаңба арқылы және не болмаса Каспий арқылы қызмет алынады. Бірақ бізге келген кезде, бізге келіп өзін-өзі қызмет көрсету бұрышына келіп тіркелген жағдайда біздің мамандар ол кісілерге түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Қай жерде тұрасыз, сол жерде тіркелуіңіз керек деп. Ал қазіргі таңда көші-қон полициясы азаматтардың үйін жеке-жеке аралап, олардың сол жерде орында тұра ма, тұрмай ма, соны анықтау үстінде. Егер ондай жағдай анықталғанда, ол кісілерге штраф салынады. Және ол, мысалға, мен осы менің үйімде, осы үйде тіркелген болсам, азаматтар сол үйде тіркелген болу керек. Ал бұл үйде тіркеліп, бірақ басқа жақта тұрып жату, ол заңға қайшылық тудырады. Каспий деп жатырмыз, сондайдан бір қиындықтар болса, тұрғындар не істеу қажет? Онлайн тіркей алмай жатқанда? Оны онлайн тіркей алмай жатқанда 14 қосымшасына видео звонок арқылы звондауына болады. Олар жаңағы сізге не істеу керектігін барлығын түсіндіріп тұрады. Егер оған звондауда қиынсынса, халыққа қызмет көрсету орталығында өзін-өзі қызмет көрсету бұрышы бар. Сол жерде 5 компьютермен жабдықталған. Сол жерде әр компьютердің басында бір-бір маманнан бекітілген. Ол мамандар сол онлайн қызметтердің барлық түрін түсіндіріп, азаматтарға үйретеді. Цифрлық сауаттылық бойынша мектептердегі мамандардың, информатика пәнінің мұғалімдері арнайы оқу тәжірибеден өтіп жатыр. Енді сіздердің мамандарыңыз өтті ме жалпы? Біздің мамандар
ол енді біздің мамандар бізге жаңағы әр қызмет шығады ғой, цифрлық қызметтер шыққан кезде бізде оны қалай істелінетін жөнінде білім нелері келеді өзі облыстан. Иә, бізде жаңадан қызмет түрлері шығады, мысалға онлайн қызметтер. Соны қалай алу керектігі жөнінде бізде менторлар бар. Әр ауданда, облыста сол менторларға оны қалай алу жөнінде онлайн жаңағы видео не арқылы көрсетіліп, үйретіледі. Қай шарттан кейін қай кіру керек, қайдан кейін қай қалу керек, жаңағы жауабын қалай алу керек, қалай өтініш жіберу керек. Оның бәрі солай бізде үйретілген мамандарға. Ал орталықтың алдағы уақытта толықтай цифрлық онлайн форматына көшу мүмкін бе? Болашағын қалай көресіз? Бізде енді ол онлайн форматқа өте қазіргі заманға қарай салыстырғанда өте жылдам деп ойлаймын. 2 жыл, 3 жылдан егер өткізетін болса, халыққа қызмет көрсету орталықтары да 100% дайын деп ойлаймын. Оны жақын арада өтеді деп елестетемін. Халық біздің өте сауатты, жақсы даму үстінде онлайн қызмет алуға. Сайрам ауданында цифрландыру жүйесі қарқынды дамып жатқанымен азаматтардың жеке деректерінің қауіпсіздігін қамтамасыз етуде назардан тыс қалмаған. Ақпараттық жүйелердің сенімділігі және деректердің құпиялығы цифрлық қызметтердің кеңінен қолданылуының маңызды фактор болып табылады. Осыған байланысты аудандық деңгейде бірқатар маңызды шаралар жүзеге асырылуда. Жүйелерде мәліметтерді шифрлау әдістері қолданылады. Бұл деректер рұқсатсыз қолжетімділіктен қорғауды қамтамасыз етеді. Сондай-ақ 2024 жылғы 1 қаңтардан бастап елімізде балалар паспорт алу бағасы 2 есе төмендеген. Енді 16 жасқа дейінгі балаларға 24 беттік паспорт жасату үшін мемлекеттік 4 айлық есептік көрсеткіш болды. Ересектер 36 беттен тұратын стандартты паспорт үшін 8 айлықтық есептік көрсеткіш төлейді, ал 48 беттік төлқұжат үшін мемлекеттік мөлшер 12 айлық көрсеткішті құрайды. Азаматтардың деректерін қорғау үшін жаңағы цифрлық қолтаңба, ол жаңағы оны мысалға түсіндіру жұмыстарын біз жүргіземіз әрдайым. Цифрлық қолтаңбаны ашқан кезде өзін бізде тек фотоверификация жасайды. Сонымен ғана ол кілтті ала алады. Және оны біз әр азамат келген кезде түсіндіру жұмыстарын жүргіземіз. Бұл электрондық цифрлық қолтаңбаңызды ешкімге сеніп беруге болмайды. Және де бұлмен машинаңызды артыңыздан анықтамалар алып, ондай жағдайлар болып жатыр. Және ол жаңағы жеке кәсіпкерлерді алған жағдайда банкроттық істе ол көптеген түсіндірме жұмыстарын жүргіземіз. Ол негізі ол азаматтар сауатты болса, ол құпия жақсы қорғалған біздің неде. Иә. Осындай кезде құпия деректерді сақтау, құпия сөздерді сақтау қандай технологиялар қолданасыз? Біз мысалға құпия деректерді сол енді жаңағы өткенде бір шықты, мысалға 14-тен хабарламалар келді деп, осындай деп, оның бәрі мысалға оның не жағдай, не екенін толық түсініп алмай, оған айтқанына істей беруге болмайды, не жөнінде екен анық. Өзіңіз жүгіндіңіз ба, өзіңіз сұрау салдыңыз ба, сұрау салмасаңыз, ол 14-14 бағдарламасы өзіңіз сізге хабарлама жіберілмейді. Және де мысалға электрондық цифрлық қолтаңбада азаматтар өзінің жаңағы паролі болады. Мысалға бірден 4-5-ке шейін үлкен, кішкентай или соларды өздеріне ыңғайғып, өзгертіп, ешкімге қол жетімсіз қылып, өздері сақтай білу керек оны. Ешкімге өзінің пароліңді, ондай нелеріңді сеніп тапсыруға кеңес бермейміз. Оны біз түсіндіру жұмыстарын өте қатты жүргіземіз. Ол қатты біздің операторларды орталықтан және орталықтан тыс сол электронды цифрлық қолтаңбаның дұрыс ашылуын және барлығын анықтайтын бізде өздері арнайы азамат мекемелер бар. Бізді әрдайым тексеруден өткізіп отырады. Ал
төлемдерді де жаңағы өздері үйде отырып істей береді дедік қой. Сол жүйеге енгеннен бері сіздердің жұмыстарыңызға әсер етті ме, жалпы мамандардың саны азаймады ма, жұмысқа қабылданбай деген секілді арылмай тұр десек қана сәл халық азайды ма дейсіз ба? Бізде енді жұмысқа жүгіну енді бұрынғыдан қарағанда ол халық саны азайды. Сол халыққа қызмет көрсету орталықтарында бұрынғыдай ұзын сонар кезек жоқ. Қазір халық көзі ашық, онлайн қызметті көп қолданады, және жаңағы үйде отырып цифрлық жаңағы нелермен, электрондық кілтпен және каспиймен тек қана жаңағы дайын құжат алуға келе салуы мүмкін. Ол азайды. Кәдімгі біздің қызметкерлердің жүктемесі де бұрынғыға қарағанда сәл азайды. Ал шағым түсетіндер жоқ па? Мысалы, барлық қанша адам болса сонша пікір бар деп жатамыз. Шағым белгілеріңдер және қандай да бір еститін пікірлеріңіз бар ма? Енді мысалға түсінбеушілік туралы болып қап азаматтар келеді. Ол жаңағы кейде жаңағы мысалға қызмет түрлері өте көп бізде. Семей полигоны, мысалға пенсияға шығу, және анау жаңадан қосылған қызмет түрлері бар бізде. Жаппай саяси қуғын-сүргін құрбандарына ақшалай төлем. Ол кісілерді жаңағы алғашқы кезде жаңағы жақында қосылған қызмет түрі ғой. Ана есікке барып, мына есікке барып жүгінген кездері болған. Арасында сәл түсінбей сөйтіп шағымданып қалады. Ал былайша біз соңға келіп, бізде консультант кеңесшілер бар, үйретіп, барлығын түсіндіріп, қалайықтан қай услуганы алады, қалай алады, барлығын түсіндіріп беруге үлкен көлемде жұмыс жүргізіліп жатыр. Халықты біз сандалтпаймыз, мысалға ондай арыз шағым бізге қызметімізге ондай көп емес. Ал алдағы жылға қандай бір өзгерістер енгізу жоспарда бар? Сіздерге де келіп, 2025 жылға осы жоспарды енгізу, жалпы халыққа қызмет көрсетудің тағы да бір тиімді жолдарын ұсынуға мына платформалар іске аспақ деген секілді. Енді бізде мысалға жаңа қосымша арқылы қызмет көрсетіп, азаматтардың сауаттылықтарын арттырып, сабақтар жүргізіп, бәрін үйретіп жұмыс жасау үнемі айтылып отырады бізде орталықтан. Және енді 2025-ке қарай біз мемлекеттік қызметкер дәрежесіне теңестірілу жағдайы айтылып жатыр. Соған қазір дайындық үстіндеміз 2025-ке. Енді бұдан да жақсы қызметтер көрсетеді деп сенемін. Ал мынау мәселе қалай шешімін тапқан ба? Көп тілді қазақ, орыс, өзбек тілдерінде қызмет көрсететін мамандар толық қамтылған ба? Бізде енді көп тілді қызмет көрсетеді деп айтпаймын. Бізде қазақ және орыс тілінде, екі тілде. Мемлекеттік тіл екі тіл болып саналғасын, екі тілде қызмет көрсетіледі. Мысалы, сіз орысша жүгінсеңіз, орысша қызмет көрсетеміз, қазақша жүгінсеңіз, қазақша қызмет көрсетеміз, екі тілде. Бізде жаңағы қызмет алу барысында техникалық ақаулар жиі орын алмайды, бірақ арасында орын алып тұрады. Арасында ол жөнінде жаңағы біз халыққа түсіндіреміз. Бірақ ұзаққа бармайды. 10 минут, 15 минут техникалық ақау орын алады. Және оны біздің облысқа, филиалға және хабарлаймыз. Ол кісілер орталыққа хабарлама береді. Және ол тез арада шешімін тауып, ары қарай жұмыс жүргізіп кетеміз. Біздің мамандарымыз цифрлық, қазіргі Қазақстан цифрлық даму бойынша жұмыс жүргізіліп жатқандықтан, біздің мамандарда тәжірибе алмасу жөнінде цифрлық жаңағы орталықтармен жұмыс тәжірибе алмасып, орын алмасып жұмыс істеуге дайын. Оны біз барлық біздің білмегеніміз үйреніп қайтуға біздің операторларымыз дайын. Ал жалпы осы цифрлық Қазақстанның болашағын қалай көресіз? Қазіргі таңның өзінде біздің цифрлық Қазақстан цифрлық құжат алу мысалы дүниежүзі бойынша 10-қа кіріп отыр. Өздеріңіз де естіген шығарсыздар.
және бұл біз өте қарқынды дамуда. Келешек біз цифрлық Қазақстан толық 2-3 жылдың еншісінде 100% цифрлық Қазақстан болуына деп сенемін. Өте жоғары сапалы қызмет көрсетілуде қазір таңда. Жалпы өзіңізді көмек көрсету бұрышы деп айттыңыз. Қызмет көрсету. Жыл басынан бері қанша адамға Өзін-өзі қызмет көрсету бұрышы жыл басынан бері 35 мың адамға қызмет көрсетті. Ол жерде жаңағы азаматтарды тіркеуден шығару, анықтамалар алу, және ол жерде қызмет түрі өте көп. Мысалы, қару-жараққа рұқсат алу, және де сол жерде операторлар көмектесіп, өте көптеген қызметтер көрсетілген. Онлайн қандай құжаттарды ала алады? Онлайн қызметтер бізде 1226 қызмет түрі бар. Оның көбірек жүгінетіндері жаңағы соттылығы бар, жоқ немесе сол анықтамалар, нарко, психо, туберкулезный диспансерден анықтамалар, және мемлекеттік тіркеуге тұру, тіркеуден шығу, машина, автокөліктерді тіркеуден шығару, жеке куәлік, жүргізуші куәлігін алу, онлайн қызметтері іске асырылады. Ең көп тараған түрлері. Жалпы азаматтар арасындағы кері байланыс Азаматтардан енді онлайн түрде баға береді. Бізде мысалға қызмет көрсетілгеннен кейін азаматтарға жаңа хабарлама келіп түседі. Осы оператордың қызметін бағалаңыз дегендей. Сол жерден кіріп, оператор қалай қызмет көрсетті, келе сала талон берді ма, осы халыққа қызмет көрсету орталығын келе адамдарға осыған келдік, не бересіз ба деген сияқты сұрақтар бар ол жерде. Бізде қазіргі таңда 1226 электрондық қызмет түрлері көрсетіледі. Оның жалпы кең тараған түрлері жаңағы жүргізуші куәлігін онлайн алу, және автокөлікті тіркеуден шығару, және нарко, психо диспансерден справкалар алу, соттылығы бар жоқ туралы анықтамалар алу, тіркеуден шығару, азаматтар тіркеуден шығару. Осы қызметтер біздің жаңа өзін-өзі қызмет көрсету бұрышында өте жиі көрсетілетін қызмет түрлері, және жаңағы қаруға рұқсат алу, және оны созу, сол қызмет түрлері көрсетіледі. Бірақ бұл өте бұл қызметтің түрлері 1226 қызмет түрін көрсетеміз. Оның ішінде сол ең көп көрсетілетін қызмет түрлері солар. Жалпы жаңа мошенник деп атаймыз, олардан мысалы тұрғындар өздерін Ол мысалға бізде біздің өзін-өзі қызмет көрсету бұрышына келіп, жаңағы 6 айға өзінің жаңағы бұғаттап қоюына болады. Банктан несие алмайтындай азаматтар. Ол өзі келіп ашады, не болмаса өзі ашпаған жағдайда ол қызмет түрлерін ешкім банк несие аламайды. Өзі де аламайды, жаңағы мошенниктер де аламайды. Ол жаңағы өзі ашады, рұқсат береді, сол кезде ғана алады. Ол тек қана мысалға тек өзінің электронды цифрлық қолтаңбасымен кіріп, бұғатты ашқан жағдайда ғана мүмкіндік болады. Ол сондай нәрселер жұмыс істеп жатыр қазір таңда. Ол қазір соны естіп көптеген халықтар жүгінуде. Банктен несиені үйде отырып онлайн ала бермес үшін бізге келіп бұғаттатады. Мошенниктерді қанша тырысқанмен ала алмайды. Негізі сіздерге қалай ыңғайлы цифрлық Қазақстан онлайн жүйеде барлығы амандай жұмыс істейсіз бе, әлде кәдімгідей 100-100
негізінде келгенде бұл онлайн алғаны халық түсініп қалды қазір. Ол өздеріне өте ыңғайлы, ешқандай уақыт жоғалтпайды, бір жерге бармайды, жеке жаңағы телефонда ғана ала береді. Мысалы компьютердің өзін қажет етпейді, телефонмен алып, жолда кетіп бара жатып, машинада кетіп бара жатып, мысалға автобуста кетіп бара жатып, заказ беріп ала берсе болады. Ол өте тиімді түсінген адамға. Ол қазір 70%, 80% халық уже түсініп, оның тиімді екенін біліп қалды. Ол келешек азаматтардың уақытын үнемдеуге өте тиімді. Студенттерге және де тұрғындарға я жоқ деген 512 несі бойынша сауал келді. Осыған жауап беру керек, қайсысын басқан жөн? Ол жаңағы сіз қызмет алып жатқанда азаматтар, студенттерге жаңағы 511, осы 512 қайсысын басасыз? 511-ді бассаңыз «я» деген жауап келеді. 512-ні бассаңыз «жоқ» деген. Мен ол кеңес беремін. Егер сіз қызмет алуға жүгінген жағдайда 511 «я» деген жауап. Оны басқаныңыз сіздің уже қызмет алушы ретінде қызмет алуыңызға мүмкіндік бар деген сөз. Мен соны 511-ді басып қызмет алуға кеңес беремін. Онлайн. Барлық құжаттарды. 90% құжаттарды алуға болады. Сайрам аудандық халыққа қызмет көрсету бөлімі цифрлық Қазақстан бағдарламасын одан әрі дамыту мақсатында болашақта жаңа цифрлық технологияларды енгізуді жоспарлап отыр. Мысалы, мемлекеттік қызметтерді жеделдету үшін жасанды интеллект, блокчейн технологияларын қолдану мүмкіндіктері қарастырылуда. Сонымен қатар электронды қызметтерді одан әрі дамыту және жергілікті халықтың осы қызметтерге қол жеткізуін жеделдету үшін арнайы мобильді қосымшалар мен онлайн платформа әзірлеу жоспарлануда. Сайрам аудандық халыққа қызмет көрсету бөлімі цифрлық Қазақстан бағдарламасын жүзеге асыру арқылы аудан тұрғындарына мемлекеттік қызметтің қолжетімділігін арттыруда маңызды жұмыстар атқарылуда. Ауданның барлық тұрғынына мемлекеттік қызметтерді алу процесін жеңілдету, уақытты үнемдеу және цифрлық сауаттылықты арттыру мақсатында атқарылып жатқан жұмыстардың нәтижесі айтарлықтай оң өзгерістер әкелуде. Бұл бағдарлама тек қана Сайрам ауданының емес, жалпы еліміздің дамуына зор үлес қосып, тұрғындардың өмір сапасын арттыруға бағытталған маңызды қадам болып табылады. Халыққа қызмет көрсету орталығының ашылуы еліміздегі саяси интеграцияның нышаны. Мемлекеттік даму сатысы жоғарылаған сайын халықтың сұранысы да арта түспек. Демек, халықтың құжат мәселесін реттеуде орталықтардың ашылуы заңды құбылыс. Орталық өз жұмысын конституциялық нормалар мен нарықтық қоғам талаптарына сай азаматтарға қолайлы негізде жүргізіп келеді. Бұл нысанның әлеумет үшін маңызы зор. Себебі бұрын анықтама алу үшін бітпейтін кезек пен түрлі кабинеттер, ең құндысы алтын уақытты сарп ететін халық бүгінде халыққа қызмет көрсету орталығы деп аталатын осы мекемеге арқылы барлық құжаттарын бір демде реттеу мәселесі жолға қойылған. Тағы бір айта кетерлігі, мұндағы қызметкерлер өз істерінің білікті мамандары қай істе де алдыңғы лектен көрініп, оған келген тұрғындарда ризалықтарын айтуда. Бүгінде Сайрам аудандық халыққа қызмет көрсету бөлімінде көптеген қызметтер электронды түрде қолжетімді. Электронды үкімет порталы арқылы тұрғындар өздерінің түрлі мемлекеттік қызметтерін онлайн ала алады. Бұл олардың уақытын үнемдеуге мүмкіндік береді. Мемлекеттік қызметтерді алу процесі автоматтандырылған. Бұл өз кезегінде өтініштерді жылдам әрі тиімді өңдеуге мүмкіндік беріп отыр. Электронды құжат айналымы жүйесі енгізілгеннен кейін қызмет көрсету негізінде бума қағаздың орнына сандық форматтағы құжаттар қолданылып, әкімшілік жұмыстар жеңілдетілген. Сонымен қатар бөлім цифрлық сауаттылықты арттыру бағытында да белсенді жұмыс жүргізуде. Аудан тұрғындары үшін түрлі семинарлар мен тренингтер ұйымдастырып, оларды электронды қызметтерді қолдануға үйрету басты мақсат болып табылады. Бұл тұрғындардың цифрлық қызметтерді дұрыс пайдаланып, мемлекеттік қызметтерді алу процесін жеңілдетуге мүмкіндік берген. Әсіресе интернетке қосылу мүмкіндігі бар әрбір адам электронды үкімет платформасы арқылы қажетті қызметті ала алады. Бұл қызмет көрсету кезінде кезектерді азайтып, жұмыс істеу жылдамдығын арттырады. Сапалық қызмет көрсету, ашықтық және тиімділік принциптерін ұстана отырып, аудан цифрландыру саласында айтарлықтай жетістіктерге жетуде. Бұл бастамалар Сайрам ауданының тұрғындарының өмір сапасын жақсартып қана қоймай, олардың цифрлық болашаққа деген сенімін арттырып отыр.